Алло, иә, бұл Назерке. А, кешіріңіздер, мен 2-3 күн болды төлей алмай жүргеніме. Жалақым әлі келмеді. Мен ертең төлеймін. Қомақты қаржы тауып, әлем саяхаттап, несиеңізді өтегіңіз келеді. Барлығы ертегі секілді көрінуі мүмкін, бірақ бәрі де сіздің қолыңыздан келеді. Қаржы табуға тіпті біздің еріншектігіміз, ақымақтығымыз себепкер емес. Басты себепкер, басты кедергі – өзіміздің бай болуға рұқсат бермейтініміз. Сіздің зона комфортаңыздан шықпауыңыз – ол сіздің жай ғана сылтауыңыз. Аузыңыздан шыққан сөз өміріңізге айналады. Вселенная дает вам то, о чем вы думаете. Нағыз өзіңізді серіктес етіңіз, таразы басын тең ұстаңыз. Өмірімді қалай сүруім керек екенін білмеймін деп айтуды доғарыңыз, тек шындықты сөйлеңіз. Әр жеткен табысыңызға разылығыңызды білдіріңіз, тек қана жақсылыққа сеніңіз. Табысқа жетудің басты құпияларының бірі: ең біріншісі – сенімді серіктес табу, екіншісі – жаңа байланыстар, жаңа орта, жаңа мүмкіндіктер. Егер де өз бетіңізбен бизнес бастағыңыз келсе, сізді бұл дүниеде таңғалдыратын нәрселерге көз жүгіртіңіз. Нені жеңіл орындайсыз? Әлемге не бере аласыз? Тек қана қомақты қаржыны ойлап қана қоймай, өз сүйікті ісіңізді қалай өрге домалатуын ойлаңыз және де халыққа қандай көмек көрсете алам, соны да ойлап көріңіз. Айналаңыздағы жұрт не айтса да, қолыңыздан келмейді десе, берілмеңіз. Уақытыңызды ақылмен жұмсаңыз және де есептей біліңіз. Міне, осындай табысты ақпарат көзімен хабардар болғыңыз келетін болса, біздің кітапханадағы Нью Йорк Таймс бестселлері атанған «Сен табыскерсің, ойыңды өзгерт, ақшаны тап» атты кітабын оқуға шақырамыз.